20 миллиондық запуск жасадыңыз. Қанша жасыңызда? 17. 17 жасыңызда былтыр 120 миллион запуск жасадыңыз. Қайырлы күн көрермен, сіздермен бірге Тұлғалай подкасты. Бүгін бізде ерекше қонақ 18 жасында кемі 8-10 миллион табатын және де әке-шешесін шетелге жіберіп, өзіне 16 жасында көлік алған Ырсай Қанатқызы жас блогерша келіп отыр. Жалпы Ырсай, қош келдіңіз. Шақырғандарыңызға рахмет. Жалпы Ырсай, осы біздің Тұлғалай подкастымызды бастамас бұрын сізге суық күнде, былайша айтқанда, жылы ыстық кофемізді ұсынамыз, жылы ниетпен, ізгі ниетпен. Рахмет. Енді Ырсай, өзіңізді бізге кішігірім таныстырып өтсеңіз. Менің есімім Ырсай, қазіргі таңда жасым 18-де. Сіздер еліміздегі танымал миллионник блогерлер, жас, Кеңіз Зарина Нұржанова, Елдос Колобок, Амурсикатор деген сияқты кісілерді продюсировать еткен. Закатым жалпы запускпен заниматься етемін. Және өзім эксперттер, предпринимательдер, жалпы өзін-өзі запускать еткісі келетін адамдарға Инстаграм арқылы көмектесемін. Наставничеством да оқиды, жалпы наставничеством 1 миллион тұрады, айына 8-10 адамды алып тұрамын блогым арқылы. Керемет. Блогымда бүгін ғана 42.500 болды оқырманым. Вот, блогермін, осындай. Мен әншімін еще, менде Әніңізді тыңдағанмын. тыңдадың ба, қалай? Өте күшті, керемет. Рахмет. Мотивация береді адамға. Біз жарқырамаймыз аздап, біз деген ұртып тастаймыз бұл әлемді бастап. Ырысай барады. Бастаған кезде, ниетім андай, танымал болу, андай, қалай айтсам болады, табыс табу болмады да блог арқылы. Мен просто негізі танымал болғым келетін әнші ретінде. Мен бүкіл блогымды сол кавер түсіріп бастағам. Осы кезде сізге кішігірім сұрағым бар. Жалпы ең алғашқы табысыңыз қанша болды және қалай таптыңыз? Мен ең алғашқы табысым, егер прям шынайы айтатын болсам, мен онда базарда жұмыс жасағам. Детская одежда сататын бір кісі, үлкен кісі, сол үлкен кісінің жанына көмекші қыз керек болатын. Мен касса бүкіл нәрсеге ответственность алмайтын, өйткені жасым 11-12-де ғой. Мен там андай адамдар киіп шешіп кетеді, вешалкаларды іліп, полдарын жуып, сондай сияқты жұмыс жасайтын. Күніне маған 1,5-2 мың сондай беретін, 2,5 мың беретін. Бірақ мен ол кезде кішкентай болдым. Жалпы сіз жетістіктеріңізбен өте қатты мақтанамыз бізде. Ал енді қазір сізге сұрақ қоя өтсек, осы жолға қалай келдіңіз? Жолға SMM-мен бастағам. Негізі ең бірінші жалпы блог жүргізуді деген сияқты. Менде ол кезде Samsung G3 телефоны болатын. Керемет. Сөйтіп Samsung G3-мен тек қана посттарын жүргізіп беремін деп. Өйткені сторис салмайсың ғой Samsung-пен. Сол кезде сондай болып жатты ғой уақыттар. Солай 25 мыңнан 5 проект алған болатын. Солай алғашқы 125 мың теңгемді тауып, одан кейін соны тапқанның арқасында менің ағам мені құттықтап iPhone алып берген болатын. Сол iPhone-нан бастап блог жүргіземін ғой негізі. Осы ағаңыз туралы айта кетсеңіз. Менің ағам Қазақстандағы ең влиятельный инфобизнесмендердің бірі, тоже долларовый миллионер. И ол кісі ең басында сол осыдан қанша 5-6 жыл бұрын өзінің алғашқы курсы болып жатқан кезінде сол курсында оқып, мен негізі SMM-ға бастағанмын ғой менің ағамның курсында. Өте қатты өміріме әсер еткен, бүкілі тек сол кісінің арқасында, советімен дегендей, мен всегда любой нәрсені бастасам да, любой рисковать ететін болсам да, тәуекел ететін болсам да, менің артымда опорам бар екенін мен білем. Любой нәрсе болса да, уайымдама, мен бармын ғой деген сияқты, менің артымда адам бар. Сол үшін маған үлкен қатты көмектеседі деп ойлаймын. Жалпы сіздің осы жолға келуіңізге ағаңыз әсер етті, иә? Ағам әсер етті, және өзімнің желанием. Негізі өзім сұрап алғам, өзіңе барайыншы, пожалуйста деп. Үш ай сұрағам деп. Керемет. Ал енді осы жерде тағы бір сұрақ қоя кетейінші. Ең көп тапқан табысыңыз? Мен ең көп ба, наверное, 12-15 таза айына тапқан миллион. Ал если андай оборот болатын болса, то біз 2 күнде сол блогер жас кеңтармен 2 күнде 20 миллиондық запуск жасағанбыз. 20 миллиондық запуск жасадыңыз. Қанша жасыңызда? 17. 17 жасыңызда былтыр 20 миллион запуск жасаған. Ал енді көрермендер, бізде қысқаша жарнама. Айтып жатсыз ғой, үлкен ақшалар жүреді, проекттер жүреді деп. Осы орайда өзіңіздің жеке өміріңізді, яғни осы отношения дейді, сол өзіңізге уақыт бөлуді қалай совмещать етесіз, барын араластырып? Негізі жұмыс менің көп уақытымды алмайды. Мен өте қатты жұмыс жасамаймын. Күніне мысалы аптасына 2 күн менде жұмысқа кететін болса, мен қалған 5 күн боспын деген сияқты да. Мен де шетелге де шығып үлгеремін, подругаларыммен де жүріп үлгеремін, и тусовкаларға болсын, и обучениелер, и өмірдің жалпы яркостын түсірмеймін.
жақсы қызық өмір негізі. қазір 18-десіз, иә? Енді бірталай енді адам бар, аудитория бар, 40-нан асық уже. Сол орайда оны дамытуда қандай қиындықтар болды, сізге қиын болды ма, немесе өз просто өмірлік жолмен өзі дамып кетті дегендей? Мен ойлаймын, егер де сен өзіңнің ісіңді жақсы көретін болсаң, ол еңбекке көбейту деп ше, қосу емес ше. Мен өзім өте қатты жақсы көремін блог жүргізуді. И жақсы көретін нәрсені істеу ешқашан қиын болмайды. Сізге рахат алып келді сонда, иә? Типа монтаж жасадан мен қиналып, ой шаршадым, сторис салып, ой шаршадым, рилстан шаршадым, ондай менде болмаған. Мен жасағым келеді, мен монтажағым келеді, сағым келеді. Маған ұнайды, мен одан рахаттанамын, и за это менің жұмысым маған даже жұмыс болып сезілмейді да, из-за того, что мен жақсы көремін. И жұмыс болып сезілмей кеткеннен мен өзімді даже беделін сезініп кетемін ше, негізі. Мен жұмыс істеу керек еді деп. Мені осы орайда көріп отқандарыңыздай жақсы көретін жұмыс әрқашан жаныңа рахат алып келетін бір дәлелі. Орайда жастарға не айтқыңыз келеді? Барлығымыз біреуден артық, біреуден кембіз, и ол нормально. Өзіңді өзің салыстыру керек емес, себебі сен оның ішінде не болып жатқанын білмейсің деп ойлаймын. Типа сен біреуге қарап қатты қызуың мүмкінсің, білейін қандай успешный деп қатты қызуың мүмкінсің, но сен білмейсің оның отбасы қаншалықты бақытты дегендей да. Тура солай сен қазіргі күнге шүкіршілік ету керек деп ойлаймын, и барлығын білмей жатып салыстыру керек емес. Міне. Өзің миллионер боламын деген мақсатқа жетуге қандай кеңес бересіз жастарға? Миллионер болғысы келетін жастарға? Иә, өз ісімді бастаймын, тәуелсіз болғым келеді, өзіме жұмыс істегім келеді деген жастарға. Главное желание, амбиция, көбірек жұмыс жасау, дисциплинированно жұмыс жасау. Просто мен өзім мынандай адаммын, мен бір күн үйде жатып қалсам, маған өте қиын, мен жата алмаймын үйде, мен бірдеңе істеп жатуым керек. Қозғалыстағы адамсыз. Иә, мен бір күн жататын болсам, оны мен как минимум миллион просмотрға ататын, маған дофига подписчик алып келетін, сондай рилс істеп, сосын спокойно жата аламын. Бірақ мен просто ештеңе істемей жату маған қиын. Бірақ негізі ше, ол айтады, типа психологтар, әйел деген ол спокойно жата алу керек. Мен жата алмаймын. Қоғамда қарама-қайшы болып кеткенде қойсаңызшы, иә. Сол жатпау керек. Сізде сонда қағида мен бірінші бір ісімді бітіремін, ең бірінші, одан кейін бар не қыла аламын, бос бола аламын деген қағида, иә? Достарыммен спокойно қыдыру үшін, ары бері шетелге шығу үшін мен бір жақсы тірлік бітіріп кетсем, өзіме довольна боламын. Айтпасам, ештеңе істемей, демалып қана жүру сәл қиындау. Дұрыс айтасыз, мен де дәл солай ойлаймын. Әрбір өткен күн вообще өмірімізге үлкен өзгерістер алып келеді. Егер бұл бір күннің өзінде бір кішкене өмірімізге өзгеріс алып келетін сияқты әрекет жасасақ, мүмкін жетістікке жылдам жетер ме едік, қорқыныштан гөрі. Жетістер құдай қаласа. Құрметті көрермендер, өздеріңіз байқап отқандай, біздің подкастымызға келген қонағымыз өзінің жеке өмірінің, өзінің мансабындағы кішкене болсын ақпаратпен бөлісті. Сізге көп рахмет. Сізге де көп рахмет. Сонымен сау саламатта болыңыздар. Барлықтарыңызға рахмет. Келесі қонағымызды өздеріңіз таңдасаңыздар, комментке жаза кетіңіздер.